Уралдағы зенет зауытында төтенше жағдайға қарамастан жұмыс қайнап жатыр. Санаулы күннен соң ұзындығы 50 метрді, ал салмағы 400 тоннаны құрайтын заманауи теңіз айлағының құрылысы аяқталмақ. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі үшін дайындалған маневрлік орналасу пункті кемелер мен катерлердің шоғырлануына және аялдауына арналған. Қазір зауытта бірден үш бірде су көлігінің құрылысы жүруде. Мемлекеттік қорғаныс саласының тапсырысы негізінде заңсыз суда жүзу фактілерінің, контрабандылық операциялардың, заңсыз балық аулаудың жолын кесуге бағытталған қайсар және айбар катерлерімен заманауи теңіз айлағы дайындалуда. Шекарада қауіпсіздікті қамтамасыз етуге аттануы тиіс қайсардың құрылысы енді ғана басталса, айбар патрульдік катерінде ішкі каюталар мен қажетті құрал жабдықтар орнатылуда. Ал маневрлік орналасу пунктінің құрылысы аяқталуға жақын. Бұл біздің зауыт шығарған су көліктерінің ең үлкені. Бұған дейінгі кемелердің су ығыстырылымы 200-250 тоннаны құраған еді. Ал су ығыстырылымы 400 тоннаны құрайтын маневрлік орналасу пункті құрылысын алғаш рет қолға алып отырмыз. Жалпы су ығыстырылымы 700 тоннаға дейінгі кемелерді жасап шығараламыз. Әмбебап айлақ теңіз күзетіндегі су көліктерін барлық керек жарақпен қамтиды. Кемелердің ашық теңізге шығу уақытын жеңілдетеді және уақыт пен шығынды үнемдейді. Кемежайды кез келген жерде орналастыруға болады. Бір мезгілде 4-1 кемені қабылдай алатын маневрлы орналастыру пунктінің ұзындығы 50 метр. Ені 10 метрді құраса, биіктігі 4 метрді құрайды, ал салмағы 400 тонна. Қазір заманауи үлгідегі теңіз айлағының құрылысы 90%-ға орындалған. Пандемияға байланысты әлемдегі жағдайдың күрделігіне қарамастан зауыт қалыпты режимде жұмыс істеуде. Цехтарда қауіпсіздік шаралары мейлінше қатаңдатылған. Төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты қиындықтар бар. Шектеулерге байланысты Еуропадағы, Ресейдегі кәсіпорындармен жұмысты үйлестіруде, жүк тасымалында кедергілер бар. Біз қазір мамандардың денсаулығы мен өмір қауіпсіздігіне баса көңіл бөліп отырмыз. Карантиндік және санитарлық шаралардың сақталуын жіті бақылауда ұстап отырмыз. Кемелер аялдайтын әмбебап теңіз айлағы мамыр айының ортасында суға түсірілмек. Зенит зауыты ғылым мен техниканың соңғы жетістіктерін енгізе отырып, катерлер мен кемелердің қазіргі заманғы озық үлгілерін шығаруды жалғастыра бермек. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.